Наурызнаманың 10 күндік аясында аймағымызда әз Наурыз мерекесі тойланып жатыр. Семейдің халықаралық әуежайында жолаушыларға арнайы мереке ұйымдастырылды. Қазақтың салт-дәстүрі насихатталып, ұлттық тағамдар таратылды. Биыл Абай облысында Наурыз мерекесіне орай 350-ден астам шара ұйымдастырылмақ. Наурызнама 10 күндігінің аясындағы шаралар басталып кетті. Біз қазір Абай халықаралық әуежайындамыз. Мұндағы мерекеге Алматы, Астана, Үржар бағытынан ұшып келетін жолаушылар қатысатын болады. Дәстүріміз жарасқан. Осындай атаумен өзгеше форматтағы мереке Абай облысында алғаш рет ұйымдастырылды. Мереке қонақтары халықаралық әуежай арқылы ұшып қонып жүрген жолаушылар. Игі шараның мақсаты салт-дәстүрімізді қайта жаңғыртуға ықпал ету. Бұл жерде жаңағы қала қонақтары да мына басқа мына жақтан келіп жатқан рейспен мына келген қонақ осы түскен бетте өзі осы Семей жерінде Абай елінде Наурызды сезінуі және бұл жерде енді көргенде мына тарихи жерлердің тарихи ғимараттардың мына жерде көрмесі бар. Осы жерде сол Абай елімен осы қақпадан танысып кіргенде Наурызды мына осы жерден сезіну. Ол да бір осы шараның бір мақсаты. Абай халықаралық әуежайында қолөнершілер мен шеберлердің бұйымдары және жергілікті суретшілердің көрмесі қойылды. Көздің жауын алатын әшекейлер мен ұлттық нақыштағы киімдердің түр-түрі келушілердің назарын аударды. Халқымыздың қолөнер бұйымдары ұрпаққа мұра және мақтаныш дейді шеберлер. Ұлттық қолөнерімізді насихаттау мақсатында бізде осы мерекеге келіп қалдық. Өзіміздің сәнді қолданбалы қолөнерден ұлттық нақышта жасалған әртүрлі кәдесый бұйымдарымызды алып келдік. Керемет үлкен мерекемізбен құттықтаймыз. Наурыз мерекесімен құттықтап, ақ мол болсын, еліміз бай болсын деп барлық осы халқымызға барлық жақсылықты тілейміз. Жолаушылар ұлттық салт-дәстүр тақырыбындағы викториналық сұрақ-жауапқа қызыға қатысты. Ұлттық тағамнан дәм татты. Әуежайда тоқым қағар дәріптеліп, бата беру дәстүрі көрсетілді. Жолаушылар да Қазақтың төл мерекесі осылай тойланып жатқанына дән риза болды. Маған өзіме ұнады, көктемгі көңіл күй сыйлады. Наурыз айы мерекесі маған сезіліп жатыр жалпы. Рахмет сіздерге осындай шара ұйымдастырып, халықтың көңілін аулап жүргендеріңізге. Баршаңызға келе жатқан Наурыз мерекесі қайырлы құтты болсын деймін. Бай қуатты, бай дәулетті болыңыздар, аман болыңыздар. Жақсылықта, тек жақсылықта кездесейік. Көктем келсе де күн ызғары кете қоймайтын Абай өңірінде биылғы Наурызда күн шуағы мол. Ырыс пен берекенің бастауы болған жаңару мерекесі өзімен бірге жылы шуағы келді. Рүстем Қайратұлы, Анатолий Чернов, Семей телеарнасы.